Қаладағы номер 19-шы мектеп гимназиясында тұрмыстық зорлық зомбылыққа қатысты шиын өтті. Мамандар отбасында орналатын келеңсіз жайттардың алдын алу бойынша түсіндірме жұмыстары мен зорлық зомбылыққа тап болған кезде кімге шағымдануға болатын жөнінде ақпарат берді. Толығырақ әріптесім Ботагөз Сағытжанова тарқатады. Қазіргі кезде қоғамда шешімін таппай отырған мәселелердің бірі отбасындағы әйелдерге қатысты тұрмыстағы зорлық-зомбылық болып отыр. Жалпы мұндай жағдайға балалары, қарттар мен мүгедектер, әйелдер қауымы жиі ұшырайды. Ресми статистикалық деректерге сүйенсек, зорлық-зомбылыққа әрбір үшінші отбасы тап болады. Еліміз бойынша биыл 38 әйел зорлық-зомбылықтың құрбаны болған. Қоғамда әйелдер бұл өзінің жаңағы күйеуінен жәбір көріп жүргендігін айтпайды. Іштей жасырады, тіпті сырт көзге керемет отбасы, тату тәтті сияқты, жаңағы отағасы бала шағасына керемет қарайтын сияқты болып көрінгенмен, сол отбасыда жәбір көріп жүруі әбден мүмкін. Өйткені бізде оны жасырады. Тіпті біздің өзіміздің көзі ашық ұстаздардың арасында да сондай деректер өте көп. Әбден шегіне шыққанша олар көніп, іштен тығылып, бәрін жасырып жүре береді. Сөйтіп соның кесірінен бізде адам өліміне дейін барып жатқан жағдайлар бар. Біз соны болдыртпау үшін қазір қазақ қоғамы соған барлық жерде үндеу жасап жатыр. Төзбеуіміз керек. Аталмыш шығынға дағдарыс орталығының маманы да келді. Бастауғалап пана іздейтін әйелдердің көп келетінін айтып, орталық тарапынан түрлі әлеуметтік психологиялық жұмыста жүргізілетінін баса айтты. Мәселен, тұрмыстық зорлық-зомбылыққа келген кезде көбісі құжаттарсыз келеді, жұмысы болмайды, болмаса жұмысын айналып қалады. Сол қыз-келіншектерге жұмысқа тұрғызамыз, балабақшаға балдарын тұрғызамыз, мектепке тұрғызамыз. Қазіргі кездің өзінде бұл дағдарыс орталығында 15 қыз-келіншек бар. Дағдарыс орталығының арқасында келіншектер бірқатар мамандықтарды игеруде. Айталық тігінші, шаштараз, сондай-ақ заманауи мамандықтың бірі мобилография, флорист сынды мамандықтарды оқып жұмыс жасауда. Қандай да бір тұрмыстық зорлық көрген жандарға еліміз бойынша мына 102, 150, 111 номерлері тынымсыз қызмет етеді. Айта кетейік, 16 күн зорлық-зомбылықсыз акциясы ағымдағы жылдың 25-ші қарашасы мен 10-ші желтоқсан аралығына дейін жалғаспақ. Ботагөз Сахитжанова, Самат Қалекенов, Ақтөбе телеарнасы.